Қайырлы күн достар, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осылай қаралы және алмадан жасалатын джемнің рецептімен бөлісемін. Қою болып шығады. Таңғы асқа нанмен бірге жесеңіздер, немесе пирогтың, булочканың арасына салсаңыздар да өте керемет болады. Дәл менің рецептім бойынша жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін қарап, қолдау көрсетіп кетуді ұмытпаңыздар. Қаралының барлығын алдымен сүйегінен ажыратып аламыз. Осылай пышақтың көмегімен бөлшектерге бөліп, ет тартқышқа сиятындай етіп, кесіп шыға береміз. Осы ыдыстағы барлық қаралыны осылай тазалап аламыз сабымен. Алмамыздың да қабығын ашимыз, сыртқы қабығын. Сосын ет тартқышқа сиятындай етіп, турап шығамыз. Алманы таңдағанда жұмсақтауын осылай турап шығамыз. Осындай бір лимонымыздың қабығын ашып, оны да ет тартқышына өткіземіз. Қабығын жұқа етіп ашимыз. Осылай ұсаққа турап шығамыз. Молодец. Енді ет тартқышымызды қосып, алманы, лимонды және қаралымызды өткізіп аламыз. Ет тартқыштан қаралыны да, алманы да барлығын өткізіп алдық. Енді үстіне қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болғанға дейін араластырамыз енді. Қанты араласып болғаннан кейін отқа қоямыз. Қайнағанша ең жоғары отта тұрады. Қайнап болғаннан кейін астын төмендетіп, баяу отта қою болғанша 1-2 сағаттай қайнататын боламыз. Қасынан кетпей анда-санда араластырып тұрамыз. Қою болған сайын асты тез күйіп кетуі мүмкін. Оны қайнатпай-ақ дәл осылай банкаларға немесе баклажкаға құйып, морозильникке салып тастауға да болады. Сонда свежий болып тұрады қыста ашқан кезде. Ал егер морозильник болмаса, мен сияқты қайнатып банкаға жауса да дәмі әдемі болады. Неке осындай болып қайнап жатыр. Бір қайнап шыққаннан кейін көбігін алып тастаймыз. Ең төменіне қоямыз. Осындай жай ғана жыбырлап қайнаса жетеді. Әлі сұйықтау, қатты қою болғанша қайната береміз. Арасында араластырып тұруды ұмытпаймыз. Асты күйіп қалуы мүмкін. Банкаларымызды жақсылап жуып тазалап стерилизедік. Қақпақтарын да қайнатып алдым. Енді банкаларымызға воронканы кигізіп, вареньені сала береміз.